6 жасқа толған балаларға арналған. Шынықсаң шымыр боласың дейді. Сондықтан мен әрдайым спортмен шұғылдануды дағдыға айналдырдым. Сәлем достар, бұл Марлам Қаш бағдарламасы. Алдағы бірер минуттардан соң өздерің тартысты ойыннан куәсі боласыңдар. Сондықтан бізбен бірге болыңдар. Алдымен сайыс алаңына нөмірі 278-ші мектептің саңғау командасын шақырамыз. Ал енді ортаға нөмірі 268-ші мектептің жасылан тобын шақырамыз. Ал ендеше біз екі командаға да сәттілік тілейміз. Командалар, дайындықтарың қалай? Керемет! Ендеше өздеріңді таныстырып өтсеңдер. Біздің топ саңғал, біздің рух! Саңғал балаларға, мектепке саңға, ұлтымыз барда, жүреміздік алға. Сонымен командаларымыз сайысқа дайын, ал мен өздеріңді бүгінгі сайыстың қазылар алқасымен таныстырып өтейін. Нөмір 143-ші мектебінің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Құрымбаев Қалымжан Жұмабайұлы. Нөмір 268-ші мектебінің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Аяғанов Нұржан Орынбайұлы. Нөмір 264-ші мектебінің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Тілеубаев Ерме Қасқырбайұлы. Біз қандай болуымыз керек? Әрине, білімді, денсаулығымыз мықты азамат болуымыз керек. Ал ендеше біз сайысымыздың бірінші кезең бастаймыз. Бірінші кезеңде сайыскерлеріміз мына допты екі аяғының ортасына қысып, межелі жерге дейін келеді де, әрі қарай дөңгелек құрсаумен жүгіреді. Кедергіні айналып, қайтарда дәл солай қайталайды. Қай команда сайысты еш қатес және бірінші аяқтаса сол команда жеңіске жетеді.
Сонымен бірінші сайыс қорытындысы бойынша самғау командасы неше пай алды? 3-4-3 пай. Жасылан табаныңда пайлар сан білгіміз келіп тұр. 4-4-4 пай. Ал ендеше сайысымыздың келесі кезеңіне көшеміз. Сайысымыздың екінші кезеңінде сайыскерлеріміз мына тұрған маттан ала түседі де, мына обруш үстіне киіп, кедергіні айналып қайтадан командаға қарай жүгіреді. Қай команда сайысты еш қатесі және бірінші аяқтаса, сол команда жеңіске жетеді. Сайыс барған сайын қыза түсуде. Ал самғау тобы неше пай алды? 4-4-4 пай. Жасылан тобының да пайлар сайын білгіміз келіп тұр. 3-3-3 пай. Ал ендеше біз сайысымыздың келесі кезеңіне көшеміз. Сайысымыздың келесі кезеңінде сайыскерлеріміз мына тұрған межелі жерге дейін келеді де, ер балалар 5 рет отжимание, қыздар 5 рет отырып тұрады. Сөйтіп командаға қарай жүгіреді. Қай команда сайысты еш қатесіз және бірінші аяқтаса, сол команда жеңіске жетеді. Сайысымыздың үшінші кезеңінің қорытындысы бойынша самғау тобы неше пай алды?
3 ұпай. Жасылан топының да ұпайлар сан білгіміз келіп тұр. 3 ұпай. Құрметті қазылар алқасы, неліктен екі командаға да 3 ұпайдан қойдыңыздыр? Жарыстың басында ең біріншіні 267 мектептің балдары қателік істеді, ал соңына таман қыздар қателік істеді. Сосын екі жақтың да қателігін ескере отырып, бірдей 3-тігін ұпайдан қойдық. Жауабыңызға рахмет. Ал ендеше біз сайысымыздың келесі кезеңіне көшеміз. Сайысымыздың келесі кезеңінде сайыскерлеріміздің баскетбол добымен межелі жерге келеді де, мына тұрған кедергіге тигізгенше ұра береді. Қай команда сайысты еш қате шеше және бірінші аяқтаса, сол команда жеңіске жетеді. Сайысымыздың 4-ші кезеңінің қорытындысы бойынша самғау командасы неше ұпай алды? 3 ұпай. Жасылан тобының да ұпайлар санын білгіміз келіп тұр. 4 ұпай. Ал ендеше біз соңғы кезеңге көшеміз. Сайысымыздың соңғы кезеңінде әр командадан 3 ұл және екі қыз шығып, екі команда арасында арқан тартысады. Ал ендеше екі командаға да сәттілік тілейміз. Сонымен соңғы кезең қорытындысы бойынша самғау тобы неше ұпай алды? 5 ұпай. Жасылан тобының да ұпайлар санын білгіміз келіп тұр. 4 ұпай. Бүгін нөмірі 267 мектепте Марлам Қаш спорттық сайысы болып өтті. Бұл сайысқа екі команда қатысты, нөмірі 268 мектептің Жасылан командасы және 278 мектептің Самғау командасы. Жартылай финалға нөмірі 278 мектептің Самғау командасы жолдама алды. Марлам Қаш балалар спорттық ойынына белсене қатысқаны үшін нөмірі 268 мектеп лицейінің
Жаслан командасы алғыс жарияланады. Марлам Қаш балалар спорты ойына белсене қатысып, үзді ойын көрсеткен үшін нөмірі 278 мектептің Саңғау командасы марапатталып жартылай финалға жолдама алды. Сонымен Марлам Қаш балаларға арналған спорттық ойында жеңіске жетіп, жартылай финалға жолдама алған Самғау тобын құттықтаймыз. Денсаулық құпияларының біріне әрине ол спорт. Сондықтан мен өздеріңді әрдайым спортпен шұғылдануға шақырамын, достар. Марлам Қаш балаларға арналған спорттық ойында өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі сайыста кездескенше. Марлам Қаш, Марлам Қаш, өзің болып тілім жолы жаңа.